Петропавлда 13 жасөспірім түнде пәтер жалдап шу шығарған. Тұрғындардың шақыртуымен келген полицейлер 14-15-16-дағы балалардың біреуінің мас екендігін көреді. Қалған ішкен жоқпыз деп ақталыпты. Балаларын қараусыз жіберген атанлар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жазғы демалыстың басталуымен жасөспірімдердің түнгі серуендері жиілеп кетті. Ювеналды полиция қызметкерлері кәмелетке толмағандарды қылмыстық қол шығушылықтан қорғау, олардың тарапынан болатын заңбұзушылықтардың жолын кесу мақсатында үнемі рейдтер жүргізеді. Бұл жұмыс құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы аясында күшейтілді. Құқықтық тәртіп жедел алдын алу шарасы аясында өңірде 10 күнде жасөспірімдердің түнде жалғыз жүруіне қатысты 120-ға жуық факт анықталып отыр. 15 жастағы бір бала ойын клубынан табылды. Клубтың заңды өкілі де, есі де әкімшілік жауапкершілікке тартылды.